Сәлеметсіздер, құрметті көрермендер, сіздермен бірге Соня Алмас және де демей қояйын өзім. Соня Алмас, Жомарт Көкедоппен. Соня Алмас сіздермен бірге. Және де бүгінгі ойынымыз Clash of Clans. Clash of Clans модда қалғанымен керемет ойындардың бірі. Менің ойнап жүргеніме шамамен жарты жылдай болып қалды. Өте керемет. Оларда Хэллоуин мейрамы басталу алдын жасады. Міне менің жерім. Орк, есімім Бойник. Кланым міне. Жазылыңыздар, кланға кіріңіздер. Бізге адам жетіспей жатыр. Мына 3 адам ойнамайды. Мынау менің 2 аккаунтым. Олармен кірмей кеткеніме біраз болды әрине. Болашақта кіремін деген ойдамын. Ратушаны. Менің мақсатым қазіргі ратушаны 11-ге көтеру. Мынандай жинау керек маған, мынандай. Құрметті көрермендер, бізде КВ басталып қойған. Иә. Құрметті көрермендер, біз керемет видео түсіріп жатырмыз, өздеріңіз білетіндей. Міне кереметтей ойын. Менің потайный теслаларым 8, 8, 8, тағы 8. Енді мына екеуін көтеруге ұмтылып жүрмін. Қазір мақсатта, бірақ мына екеуін көтергеннен түк пайда жоқ меніңше. 11, 11, 12, 11. Кереметтей жер. Тыныш, тыныш. Видео түсіріп жатырмын. Құрметті көрермендер, бүгінгі видеода біз атака жасаймыз. Және де мынау менің атакаларым. Жоқ, маған жасаған атака. Менің жасаған атакаларым міне. 11-ден плюс, 22 плюс, минус 24, 32 плюс, 19 плюс, 26 плюс, 9 плюс, 11 плюс. Не деген атакалар? Міне 100% алғандардың біреуін көрсете кетсем. Міне, мынаны көрсете кетейін, мысалы. Міне кереметтей жер, ақшасы көп. Міне, мына жерден қоямын мен. Ойланып тұрдым осы сәтте мен. Мына жерден бірінші оркалар шығарылады, міне. Мен заклинаниям толмай қалды, әйтпесе бұдан да жаман қылып ұтатын едім. Оп-оңай. Жылдам ұтатын едім бәрін. Міне кереметтей соққы болып жатыр. Міне кереметтей атака болып жатыр. Міне тегістеп кетемін мына жерді қазір. Сыпырып кетемін. Міне, сыпырып жатырмын мынаның өзінде. Міне, король лук, король варвар, король лук. Кереметтей атака. Міне, кереметтей атака болып жатыр. Міне, ұттым мен осылай. Қазір 1 минут. Жоқ, қайтыңыз домой. Міне, өзі менің Лига Мартин болса. Ой, достар, түнгі жерді көрсетіп өту керек еді. Ратушаға жинадым. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Ратушаға жинадым. Ратушаға қанша? Бұрында 1 минут қалғанда. 1 минут қалғанда отмена алмай істегенше кристалдың орнына. Қашан бағана ма? Алдыңғыда ғой. Қытайға теория. Акшам болғаннан кейін бармыз ба? Хоккейін дамытып жіберейік. Лабораториядан дамыту керек. Иә, лаборатория. Ратжан дамытыңдар. Кереметтей ойын болып жатыр. Тұр. 18 подписчик бар менде. Артымыздағы сөзге мән бермеңіздер, құрметті көрермендер. Менде 18 подписчик. Мен кеше түнде аштым, қанша болды деймін ба? Туысқандарымыз ба? Оның 4-еуі менің аккаунтым. Ал 17 подписчик болса, Нұрдәулеттікі 18 подписчик менде. Бөгде кім? Бөгде адам бар ма? Иә. Каналға жазылып, лайк басып отырыңыздар, құрметті көрермендер. Смело лайк басып отырыңыздар. Менің бұрынғы кландарым GG клан деген клан бар еді кезінде. Видеолар көп. Көп деген GG алып. Через сушпе деген 52 просмотр. Өтірік. 11 просмотр. 52 деген через сушпе ортасында. Көресің. Маскаң мойны бетіңнен теуіп тұр. Міне, Марадона мен. Каналға жазып тіркеліп, смело лайк басып отырыңыздар, құрметті көрермендер. Өте керемет видео. Біз осыдан кейін тағы неше түрлі видеолар түсіреміз, және де одан кейін видео Грэнни ойыны болмақ, құрметті көрермендер. Міне, керемет ойын болып жатыр. Міне, қанша болды? 88 болды. Құрметті көрермендер, біз оған дейін жазып алсақ не істейміз? Адамға қарап келме. Москва бар екен. Бүгін қуырам ба? Қуырам. Мадонна деймін. Құрметті көрермендер, міне біздің саптағы адамдар. Міне менің айтпақшы түнгі жерімді көрсетіп өтейін. Мынау бар ғой менің маска. Міне. Менің түнгі жердегі ратушам 7, дом строитель. Және де лагерде неше адам сиятын там? Атака жасай берейін, 75 варвар. Варвармын. Ол менің макс емес. 7 сондай. Білмеймін. Оудып. Біздікі таза бұзыламыз ғой деп қой. Шахтер ашты. Сол кланын көтеріп жатыр. Шахтер көтеріп жатыр. Одан кейін ананы ашамыз. 2 адам отыр, 3 баламен. Дракон ашамыз. Ол тыныш. Видеоны түсіріп жатырмын. Міне, өте керемет видео болып жатыр бұл жерде. Міне. Міне, жан жақтан қойып кету керек міне. Міне, осы жерден қойып кету керек секілді меніңше. Міне, осы жерден қоямыз. Міне. Сарға. Сарға атака жасамақшымын дәл қазір мен өзі. Бүгін мен жеңіске жетуім мүмкін, егер мына қарсылас әлсіз ойын көрсетсе. Даңқ, даңқ, даңқ. Ұшырып жояды, мынаны қараңыздар. Менің әлі 12 шақты варварым бар. Міне керемет ойын. Міне, міне, қап, мына бағанағы жерге шығаруым керек еді. Жоқ, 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 жоқ. Кереметтей ойын көрсетіп жатырмын деп ойлаймын, құрметті көрермендер. Қапу жеңіліс, өкінішке орай. Өкінішке орай жеңіліс, құрметті көрермендер. Енді бірақ мен жеңіс табамын деп ойлаймын. Қайдан? Әрине, сіз рұқсат етсеңіз деп ше. Кереметтей ойын болып жатыр. Маған ақша жинап тезірек ратуша көтеруім тиіс. Алып қалдым мен. Мәз-мәз. Ох ты! Міне осындай дайындауым керек қой. Бірдеңе дамытсам ба деп отырмын. Ратушаны ойлап отырмын бір жағынан да. Пиарлайтын боламыз. Қазір біз бірінші орындағы адамды. Міне Мистер Казахстан. Нурик 101 дейді. Мен нешінші орында тұр екенмін қазір? Оның соңынан қараңыз. Көреміз мен нешінші орында тұрғанын. Мен қазір орынды көрсетпеді, өкінішке орай. Негізі менің максимальный кубогым Чемпионский лигаға барған 3244 болған. Мынау менің жерім көрсетіліп тұрғандай. Мен неше түрлі достиженияларға жеткенмін, бірақ жетпегендерім де бар. Улучшить дом строительді 8-ге уровня дейді. Уровня. Міне керемет болмақ, құрметті көрермендер. КВ-ға дайындаламыз деген мен жазуым керек. КВ-ға дайындаламыз. Сообщение келе жатқан секілді меніңше. Өзге де клан өкілдеріне. Бұл кереметтегі кланға тіркеліп, осы кланға кіріп, КВ-да ойнағыларың келсе, ойнаң келіңіздер осы кланға. Мен әскерді аямай берем. Мынау не? Зелые ресурсы деген не деген? Мына? Иә. Білмеймін, қуат шығар. Қуат дегенде былай ғой. Бір нәрсе дайын болып бара жатқанда. Сондай жүйелер бар. Осыған да бір 30 мың теңге салып отқандар да бар екен ау, ә? Ақымақтар деймін. Buzz, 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 I like the money. Король да қараңыздар қазір. Ойбайлап жатыр. Ха дейді. Не болды дейді. Не мазаң артып түсін. Жаш болмады челлендж түсірген болатынбыз алдында, бірақ ол бұл видеоға кірмей қалды, өкінішке орай. Бірақ ендігі видео кіру керек. Ол Ей, Нұрболат, құрттың құрттың құрттың. Не істедің, е, құрттың құрттың құрттың. 37-ін баса салсам ба деп отырмын, құрметті көрермендер. 37-ін баса салсам ба деп отырмын. Қалай болады екен? Біз жолбарысқа келген ветеринармыз деймін. Міне бүгін ярлайтын боламыз біз. Менде 480 адам сияқты общий көбейткен кезде, бірақ мен негізі 240 адамның орнын алып жатырмын лагерь. Толып қалды уже. Мыналарды баса саламын қазір мынадан. Быстрее тренировка. Мен черный сен бітетін секілді құрметті көрермендер. Шахтының, мен негізі шахтының бәрі максимал тұғын. Бірақ мынандай тағы біреуі шықты мынандай. Себеп 250 мың береді екен. Собращиктің де одан да күші шықты міне. Бұл да 250 мың береді екен. Толып тұрады. Естісеңіз толып тұр. Ешкім келеді. Собращикті. Міне біздің КВ приколстар қайсысына 5 литр салып қойғанбыз, құрметті көрермендер. Мынау кешіріңіздер, мынау менің соперниктерім. Мен мына 1 мен 2-ні алмақшымын. Қазір көрсетейін жерлерін. Қандай мықты, қандай әлсіз екендігін. Міне мынаны мен ала аламын ба? Қазір оны келесі видеода көреміз. Міне мынаны мен оп-оңай аламын, ол факт. Ал мына жердегі Батырхан деген ойыншы, мына екі ойыншыны алмақшы мен. Ол оп-оңай, өте оңай, өте оңай, құрметті көрермендер. Кланнан не шықса да ұтуына болады, құрметті көрермендер. Мариганда деген біздің қарсылас кланымыз, құрметті көрермендер. Смело лайк басып, подписаться етіп, колокольчикті басып отырыңыздар, құрметті көрермендер. Каналға тіркеліңіздер. Спокойно лайк басып отырыңыздар. Смело лайк басып отырыңыздар, құрметті көрермендер. Сіздердің лайктарыңыз біз үшін өте керемет нәрсе. Баса саламын мен. Жауып кеттім. Жауып кеттім, жауып кеттім, жауып кеттім. Кереметтей бой болмақ, құрметті көрермендер. Білмеймін, мынау кірмегенде біраз оңай секілді, бірақ бұл мен үшін аз. Өте аз, өте аз, өте аз, құрметті көрермендер. 200 мың өте аз. О, маған осы да жетеді. Міне, міне, мен кірдім жерге қарай. Маған ақша да керек, басқа да керек. Міне, мен қазір жанды тастаймын үстілеріне, сол кезде жандар көбейіп кетеді. Міне, көбейтуіміз керек. Қуаттауымыз керек оларды. Күшейтейік, құрметті көрермендер. Меніңше бұл кереметтей бой болмақ, құрметті көрермендер. Біз жеңіске жетеміз. Міне керемет, керемет. Бүтіндей бір орын жерді алып кеттік. Кереметтей бой болды. Кімдерді қатырып қойсақ болады бұл жерде? Өзімді өзім қатыра аламын екен. Әшейін тастай салдым, маған керек емес ол. 7 439 000 болды, құрметті көрермендер. Не деген? Не деген ақша көп. 100% алып кеттім. 32 кубок, құрметті көрермендер, менің Хрустальный лигаға көтерілуім мүмкін. Көтерілдім, құрметті көрермендер, қайтадан. Міне 2001 менің кубогым. Міне алдым. Және де мынаны көтерейін. Жоқ керек, жоқ керек, жоқ керек, жоқ. Ратуша, кеттік. Уақыт кетті, құрметті көрермендер. Уақыт кетті. Ай, мен молдалар енді соңды енді соң. Керемет ойын көрсеттім деп ойлаймын мен, құрметті көрермендер. Енді мен мына найзағайды көтергім келіп жүрген секілді. Бірақ маған қажет жоқ секілді. Пеккаға жинағым келіп тұр мен. Пеккаға, Пекканы алтыға көтеріп, максималды қылғым келіп тұр. Пекка бірақ максимальный қанша? 6 емес ау меніңше. 8 немесе 7 болуы мүмкін. 8 ау, 8. Кәне мына адамды көре салсақ та болады. Пекка 8 екен, 8, құрметті көрермендер. Мынаның лукпен варгары, стенобоймен кабаны әлі максимальный емес. Мына екі геройды қалай шығарсам болады деп жүрмін мен. Атакующий адамдарды алып кетсем. Мен қандай ту шығарсам болады? Биылғы мундиальдің чемпионы Францияныкін шығарайын ба әлде немесе Германия, шведтер, кәрістер, Коста-Рика, Сенегал, АҚШ, АҚШ емес енді, есімізде. Корея, Жапония, Қытай, Польша, Нидерланды, Чили, Польша, Польша ма мынау, әлде Польша ма? Польша, Польша емес мынау, Израиль, Россия, Швейцария және де Гренландия. Бельгиянікі жоқ қой меніңше. Италиянікін алайыншы. Италия онда себебі Джанлуиджи Буффон бар ғой. Бұл керемет болып жатыр, мына обновление бар ғой, жақсы болды бәріне. Мына қараңызшы, мынандай болып защита дейді, мынандай қылып іздеуге болады дейді, флаги дейді. Мынандай қылып ұстауға болады екен. КВ қалайсың ба? Мен жеріме бір зат шығардым ғой. Сол екен ғой. Мен бағананы өз көргендеріңіздей әлі 5 сағат бар. Маған кубок түсіруге болмау керек. Өте қиын болайын деп тұр. Сонымен бүгінгі видеомызды аяқтаймыз, құрметті көрермендер. Сау саламатта болыңыздар. Жүздескенше. Еске шығып кетейін бе? Сау саламатта болыңыздар. Мен айтпақшы, КВ-ға әскер шығарып кетейін. Бірыңғай валка. Жоқ, 20 валка. 20 валка тағы. Қалғандары шахтер етейік. 10 шахтер. 7 шахтер алайын. Бір пекка. Бір колдун. 3 лук. Және мына жақтан не шығарып кетсем болады? 3, 2. Енді сау саламатта болыңыздар, құрметті көрермендер, сау болыңыздар. Лайк басып, подписаться етіп, колокольчикті басыңыздар, үстіме лайк басып отырыңыздар, құрметті көрермендер. Біз видеоны аяқтаймыз. Сау